Иңізге игілік балы телеқараушылар, эфирді қарашай шеркеш телерадио компаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Қарашай шеркеш республикадың башысы Рашид Тимрезов, Россия Федерациядың Милет Гвардиясының федералық әскер службасының республикамыз бойынша етекшісі Андрей Пархоменкоман іс елғыс озғарды. Елғыстың барысында Қарашай шеркеш республикасы бойынша Росгвардиядың әскершілерінің Донбасста озатаған операцияда қатынасуларыман байланыслы сораулар көтерілділер. Бәрі салынған сораулар бойынша келісілі ой тоқтасылар алындылар. Рашид Тимрезов әскершілерге ден саулық емшіні ғуды сағынды. Қарашай шеркеш республикадың Халимат Байрамукова атлы кітапханасында Ноғай адабиятының емсаниятының күні озды. Бұйол амалама Ноғай адабиятының классигі Имам Әлдің ұлы Суын Капаевтың 95 елғына бағысланды. Кеңейтілген репортажды Рабиат Кокова әзірлеген. Амалламаға деп кітапханадың құлықшылары мерекелі язушылардың адабиат шығармаларынан түзілінген икон көрсетпе әзірледілер. Бөлме болса, Қарашай шеркеш республикадың сыйлы суретшісі Юрий Баубекович Карасовтың құлықларыман ярасқыланған. Бұл мызым кітапханада Ноғай адабиатының ем маданиятының күні. Қарашай шеркеш республикадың адабиат ем саниат айлығының қалавында біз оны ел сайын озғарамыз деп ашты амалламады библиографиялық бөліктің тамадасы республикадың сыйлы маданиат құлықшысы Наза Уракчиева. Мы хотим отметить юбиляров писателей этого года. Бүгін мерекелі болған язушылардың атларын белгілеп озғым келеді. Олар Хасан Шахимович Булатуков, 115 ел, Суин Имамалиевич Капаев, 95 ел, Магомед Яхьяевич Керимов, 95 ел, Елена Хасановна Булатукова, 85 ел, Аждаут Махмудович Найманов, 80 ел. Бұйыл амаллама республикадың түзілуінің 100 еллығыман рас келді. Республика мүлетлердің бай адабиат и маданият қазынасына бағысланған айлық кітапханада игі адетке айланған. Мұндай амалламаларда біз халқымыздың ең игі зегейлі адемлерімізді, язушыларымызды, шайделерімізді, әлімлерімізді, ямағатшылық құлықшыларын, қауға ветеранларын ескереміз, ем сый береміз, деді өз сөзінде кітапханадың тамадасы Салих Хапчаев. Қарашай шеркеш республикадың халық язушысы, Дагестан республикадың сыйлы маданият құлықшысы, белгілі язушы Суын Капаев шынты ел адемі болған. Язушы 30-дан артық кітаплардың авторы. Олардың көбісі Москвада баспадан шыққанлар. Оның тек «Таза су» шығармасы Ресейде үш кере яңыдан баспаланған. Суын Капаевтың кітаплары Қазақстанда, Өзбекистанда дүния көргенлер. Язушыдың асырларын Түркияда да сүйіп оқиыдылар. Ятлаулары болса, инглис, немес, ем дүниядың баленше тілеріне көшірілген. В год 95-летия нашего классика Суына Имамалиевича Капаева. Қарашай шеркеш республикадың баспа министрі Альберт Кумуковтың белгілеуінше Суын Имамалиевичтің 95 елығына бағысланып, оның асарларынан түзілген кітап баспаға әзірленеді. Произведение классика. И в объемом 400 страниц мы хотим опубликовать где-то в первых числах июня месяца и обязательно презентуем всей общественности. Язушыдың яратушылығына бағысланған икон докладты филология әлмелерінің кандидаты, Әлмітергеу институтының тамада құлықшысы Аминат Капланова етті. Айтпаға әлімнің әлімі диссертациясы Суын Имамалиевичтің яратушылығына бағысланған. Язушыдың асарларына икон баға беріп, филология әлмелерінің кандидаты Шайдат Курмангулова, филология әлмелерінің докторы Насыпхан Суынова сөйледілер. Сонымен біргесіне кітапханаға Зейт Кайбалиевтің, Мкадрия Темирбулатовадың үш топламалы кітабын сауғаладылар. Айтпаға кітаплар Әлмітергеу институтының карлеуімен дүния көргенлер. Суын Капаевтың шайырлығы ақында өз ойыман Қарашай шеркеш республикадың халқ язушысы Фарида Сидахметова бөлісті. Как поэт, он, конечно, для своего времени выдающийся поэт. Атақлы язушы қара сөзбен язып қалмай, бізге икон шайырлық асарларын да қалдырған. Язуда ол өзінің ёсықларын түзген. Поэзии, он этим фольклором сделал новый шаг в ногайскую литературу.
Он перешагнул через просто пользование фольклором. Он этот фольклор преобразовывал в современность, придавал и как народ возвращал к истинным, к истокам. Недаром на его стихи написано очень много прекрасных песен. Имамалидың ұлы Суин Капаев Ноғай газетадың яшауында да икон орынды тұтқан. Әлі бірнеше йыллар Ленин Йолы газетасын басшылаған деп бөлісті Ноғай Дауысы газетасының бас редакторы Алтынай Атуова. Мен болсам Суин Капаевпен бірге язған телеберулерді еске алдым. Сөз үшін Қарашешер кеш өкімет телерадиокомпаниядың Ноғай тілінде шыққан бірінші беруді язушы Суин Капаев, журналист Батыр Баисов әзірлеп эфирге шыққанлар. Он как древний летописец фиксировал все, что происходит с ним и с его народом. Біз кім? Қайдан шыққамыз, ем қайда барамыз? Бұл сұрауларға жауапты Суин Капаевтың шығармаларынан таппа болады. Онымен байланыслы бары телеберулер толы, манелі, күшлі еді. И это я наблюдаю на примере своего сына. Когда он очередной раз отчитывается о проделанной работе за целый день, говорит мне следующее. Мама, уроки я сделал, комнату убрал, созвездие Плеяды прочитал. Суин Капаевтың даңқлы адем мен бір ауылда туғаныма, айқасқаныма бек өктеммен. Ол үйімізге келсе, юртымыз яп-ярық болат аңед деп бөлісті ескерулерімен Еркен Юрт ауылының яшаушысы Тотай Бекуатова. Айтпаға қысқаяқлының ата-анасы Капаевлермен бір үй болып қатынағанлар. Тіл ол халықтың яны дейті аңеді Суин Имамалиевич Капаев. Тек ана тіл халықтың саниятын, бай тарихын сақлаушысы, бұрынғы сандығы болады. Суин Капаевтың мерекесін белгілеуде амалламада Қарашай Шеркеш Республикадық сыйлы маданият құлықшылары Магомед Утимисов, Майя Рамазанова язушыдың сөзлеріне язылған ерларды естірділер. Ноғай өкімет драма театрының актерлары ятлаулар оқыдылар. Халқым, сенде менің бары керегім, тамырласқан сенімден юрегім, сен туылма, менің сынмас дірегім, сынмас дірек. Ноғай үкімет драма театрының құлықшысы Нурадин Казаков қолына гитарасын алып, бар актерларман Суин Капаевтың яслық зауқы, ярасықсын Ноғай қыз деген ерларын гүрілдеген қол соғуларман елқтылар. Ескеру кешіліктіңізінде Суид Капаевтың ұлы Қарашай Шеркеш Республикадың халық язушысы Иса Капаев кітапханадың құлықшыларына келгенлердің барысыны разылық сөзін білдірді. Сау болыңыз, ашық көңілмен келіп, ару сөзді қызғанмағаныңызға деді ол. Бүгінгі амаллама бізім кітапханамызда, республикамыздың бас кітапханасында озған бүгінгі амаллама Ноғай мәдениетінің икон байрам күні. Ноғай әдебиет, Ноғай мәдениетінің үйінмінде манелі кесеклерінің бірісі. Бізім Ноғай әдебиетінің үйінде белгілі, үйінде икон қосым еткен бізім әдебиет Қайырман Шемірдің Ноғай әдебиетіне үйінде икон қосым еткен Сөйінің Мәлеч Капаевтың 90 бес йыллығына аталған мерекелі амаллама сосы бір икон мәнісі бар сосы заттың. Неге десең, біріншілей есімізге түсіреміз сонды сыйлары икон болған әдемлер. Біздің маданият түзгін құрған әдемлердің ақында бірінші кере сонды еске аламыз. Енді мәнелісі яс арқаларды олардың еткен ісілеріне ауызландырып,
олардың кітапларына есеттіріп үйретеді аған зат болады сосын. Суын Имам Алиевич Капаев мені 50-ші иылларда 1955-ші иылдан алып, 1959-ші иылға шей, Ноғай газетімізді, ол заманда Ленин Йолы деп айтылған еді, областымыздың газетасы еді, редактор болып құлық етті. О, зат бізге бек бағалы, негедесе мені сөйлігі, біз редакциядың құлықшылары, мені бізім редакторларды, бізім сұлыплы Ноғай журналистлердің құлықларын, олар бізге үлгі боладылар. Мені сөйлік көп айтылды, мені бұңғы кешілікті, мерекелі кешілікті Суын Имам Алиевичтің бізім адабиятымыздың, Ноғай адабиятының икон қосымы ақында. А мен айтқым келеді, журналистика яғынан да ол икон қосым еткен Ноғай халқына. Негедесе ол құры редактор болып тұрмай, ол өзін мақалаларында язған, он мақалаларын бек қызықлы мақалалар сүйіп оқығаннар оны бізім оқушыларымыз, газетан оқушылары. Суын Имам Алиевичтің аты, Суын Имам Алиевичтің адабияты бізім Ноғай халқымыздың еңді юғарында, и бізім Ноғай халқымыздың өзегі деп айтпа боламыз. Суын Капаевтың шығармаларын орта мектеплерде, ем юғары оқу отанларда оқидылар. Құралайының ақырында Карачаев қаласының Өкімет университеті Республикадың Ілімі тергеу институтынан біргелес жазушының мерекесіне Саулай Россиялық Ілімі практикалық конференция ұйғынламаға ойлайдылар. Рабиат Кокова, Ислам Урумов, соң хабарлар. Есік алдында яйма шуақ күндер тұрлар. Язылық келді. Сонымен біргесіне егіншілер де құлықларын белсендетеділер. Ноғай районының ерлерінде қайдай құлықлар барата анақында район администрациясының басшысының орынбасары Рустам Кумуратов пен Алимат Матакаева хабарласады. Күн яқшы болсын, Рустам. Сөйлі язылық айлар келіп тұрлар. Саулы республикамыз егіншілері қырғылықлара кіріскенлер, сон санда бізім Ноғай район егіншілерде кіріскенлер құлықларға. Мен білгенге көре бізім егіншілер ел сайында ару көрсетімдер көрсетеділер, ару оңысты аладылар. Сөйліз не затылар етілінеді? Бірінші шеретте бізде районда қайғадыр хозяйства барды, кімлер кіріскенлер құлықларға? Бізім районымызда қырқ екі хозяйства бар, орынышлерінде иконлер де бар, кішкелер де бар. Иконлердің ішлерінде СПК Тоқтамышты айтпа ойлақпын, ИП Байрамуковты айтпа ойлақпын. Екі ИП КФХ Зетлеужевте кішкей хозяйство тұр бізде. Шалазауында КФХ Анапиев бар, оның хозяйствосы икон, ал Шалазауын ауылында ең иконын соғы орын өзді. Біздің ойынымызда 11400 гектар, Сауайара 11400 гектар егілетін жер бар. Орын ішінде 1793 гектар егілген. И мені екпеге шалысадылар, бізге де соданыларды біздің хозяйстволарымыз береділер. 1148 гектар секер шалдарға егіп боладылар. 733 гектар шемшке егіп боладылар. 90-160 гектар арпа егіп боладылар. 6434 гектар нартөк егіптілер. 20 гектар сояман, 42 гектар авиос секпе шалсияқлар бейл фермерлеріміз. Сол данныйларды бізге егіппіз деп берділер. Сордың ішілерінде қысқа бидай 1703 гектар уже егіліп құтылғанын. Сөйлігі заманда секер шуылдырдың сұрауы өткір болып тұр. Өткір дейтерім секердің басы көтерілген өзіміз білеміз. Ама бізім район, Ноғай район егіншілер дайымда со секер шуылды. Егеділер, егі де болады, завод та бізім ерімізді орнасқан. Бүгінгі күнде міне секер шуылдырман әлдері қайдейді. Сол планға салынған, мұрат салынған нелер секер шуылдыр егілейгім бұйыл, яде көвін бұлтырғыма тегінестіріп қаранды, әлдер қайдейді? Бүгінге 600 гектар секер шуылдыр егілген, о 100 гектарға артық болады кеткен елден есемін. Цынаман бүгінгі бізім құралымызда бұл баратын сабыйтияларман цыналар көтерілген, удобренияге де көтерілген, секер шуылдырдың семенасына да көтерілген цынамын. Сондан себеп қаймсыз сізге айта алмаймыз, төмен болағым кеткен елден есе, яда наоборот өсіп екен мұны цена айта алмаймын. Ну затта болсын,
кеткен елға көре 100 гектарға артық егілген бейл районда, егілік бейл районда. Ердің сұрауы бізді районда өткір сұраулардың бірісі, мен білістен ер икон халқы ауылында лөстірілді, басқа ауылларда онымен қиын, әлер озған елді алып қарағанда, бұйылғы елді алып қарағанда, шеретте тұратан, яса елдер, көп балалы елдер, қайдам өзілер керексінетан ерді, керексінетан адамдарға ерлер лөстірілді, қайғадыр лөстірілді. Шағыз олман тоқтамыстың арасында микрорайон молодежный деп атанетін, сонда разбивкаларын РБТ-мен бірге етіп, бұрынсы елда 170 екі участок мұрагетін оларға лөстіргеміз ұзымын. Бір участокта да онда көп балалар, үш баладан аз болып бір адамды аған ек. Мысалы, бөлінген ер берілген айелерде, со, именно шеретті тұрған айелерге берілген 170 екі адамге берілген онда. Кеткен елда ба 15 адамге берілдім. Ендіксі міне бізде оралдар ғанет ғырын. Салай ауылларға да сонан лөстірілет әне дерін. 2021 елға шықыл біз шеретті япқамыз мұна демелерін. Бізде құр оралыны ғанетін. Оралынге міне сөйлі бұңғырынге әзірленген ұжын. Орамын атында присваивайтып, орамға ат беріп, участоклар бөлініп. Міне бір келік имада ұжы лөстіріп басляқпорымыз оралынге демін. Оралынге де берсек сөйімін біраз. Әйімезіміздің бетімізді үйекін, адемлерің қасында орамға да шықпа, еліқті өрекін. Ер берілгеннен басқа инфраструктурасы, ел осының ғаз, су дейін изатлар, озатларды адемлер өздерің күштерімен етіктерім қайтып болақты, еде өкіметлік программалары барын. Орайынды мүлі сөйі ерлестіріліклерді, онда ғаз да суда қасында бармын, тоқтамыспан шалазауын арасында біраз қиым болақын, онда суман ғаз ек қасындан. Но бүгінгі күнге бар программам газ вендем, но онда газ акеліне дүйін ғасына үй уже салынаннан соң. Үй салынып құтылынса документлер газовиклерге сдаваться етілетті, и ор акелдедлер газ дүйін ғасынан. Адеп үйді акемей, үйді самай газ онда тартылмас сөйл бұғынғы. Сауыл Рустам, хабарласуың үшін, манелі кеңесу бергенің үшін тезден сауыл сұрауларыңызға шешілер, ентегі хабарларыңыз көп боларлар деп сенемін. Сауыл. Сөйлі болса, рекламадың вақыты. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Черкесск, встречай! С 19 марта по 24 апреля. Выставка динозавров до нашей эры. ТРЦ «Панорама». Улица Кавказская, 37. Категория 0+. Он настоящий, обескураживающий, презентабельный, с остальным характером и безупречным стилем. От него пахнет успехом, и он только твой. «Айленд» – диван с характером от мебельной фабрики «Ангажемент». Только в апреле и только для вас. Диваны коллекции «Айленд» со скидкой 25%. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Черкесск. Встречай. С 19 марта по 24 апреля. Выставка динозавров до нашей эры. ТРЦ «Панорама». Улица Кавказская, 37. Категория 0+. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет прием заявок на участие в телевизионном марафоне фестиваля молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать свое видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе «Смотрим.ру» в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споемте, друзья! В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Донбайе мы вещаем на частоте 104.
Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлі едері ғазбырғыланы тартып бұжар мұрат барды. Черкеск хабы зғоку медейш зубейтім зағазы көжіліға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканнабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көріц айп зихара қызлы, еге амлю көрі аша ахчырала анхаракуа ауқшид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Қарашай Шеркеш Республикадың агротехнологиялық колледжінде йұртымыздың 100 жылығына бағысланған икон спартакиада озды. Бір күн алдын бұл оқу отанның кең азбарында достықтың еміз бауыда егілген. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Еркін шахардың агротехнологиялық колледжінде Керуковказда яшайтан көп халқлардың яс елшілері оқиыдылар. Халқлар ара денсаулық күнні бағыслап, мұнда икон спартакиада озды. Язлықтың ярық күнінде Ставрополь краинда, Қарашай Шеркеш Республикасында, Қабарты Балқарда, Чечняда, Дағыстанда, Ингушетияда туып өскен балалар өз йұртларының байрақларымен кең майданға шықтылар. Спартакиада басланаяқтан алдын Россиядың ем Қарашай Шеркеш Республикадың байрақларын көтеру үшін оқытушы Валерий Керейтов агротехнологиялық колледждің ең игі оқитан түрлі спорт тармақлары бойынша биік еңулер тапқан яс әдемлерді шығарды. Колледждің директоры Азамат Ибрагимович Матакаев бүгінгі вақытта сосындай амалламалар қайда жоғары мәнеді тұтатанлары ақында айтты. Есть такое великое выражение: спорт посол мира. Біздің оқу отанында Керу Кавказдың түрлі йұртларынан оқыма келген яс әдемлер көп. Олар тек игі оқып қалмай, спортта да биік жетістіктер табадылар. Біз оларға игі оқу, яшау, өрлену үшін бәр амаларды түзіміз. Бұрынғы Грецияда олимпиада болған заманда қауғалар тоқтатылғандар. Соның үшін біздің спартакиадада сол олимпиадалармен теңлестірмей болайық. Не десе спорт достықты, халықтар ара аңғамдықты, тынышлықты бекітеді. В нашем колледже эти ребята, обучающиеся в нашем колледже на территории Карачаево-Черкесской республики, окружены вниманием, заботой руководства Карачаево-Черкесской республики, Министерства образования Карачаево-Черкесской республики, инженерно-педагогического коллектива колледжа. Байрамшылау митинг өткенін соң яс әдемлер спорт майданына көштілер. Мұнда олар түрлі сынасыларда қатынасып, өз ұсталықларын көрсеттілер. Қолларының күшімен гиреш, танғы көтерділер, турникте сынастылар, арқан тарттылар. Төрешілер олардың әр адымына ес беріп тұрдылар. Махач Буданиязов агротехнологиялық колледжге Дағыстанның Ноғай районынан Нариман ауылынан оқыма келген. Бүгін ол да спартакиадада қатынасады. Бүгін бізді икон спартакиада озады. Әр мінетлерден келгендер. Спорт достықты бізге көрсетілер. Оларға икон саулық. Бұл амаламадан бір күн алдын колледждің оқушылары кең азбарда 100 еміз терек еккенлер. Оны достықтың бауы деп атап, Қарашай Шеркеш Республикадың 100 жылығына бағыслағандар. Мен бауларман саға елім игілікті қайтарармын деп жазған Халимат Байрамукова. Ем бүгін агроколледждің бауында достық бауы деп аталған, сонда де икон амалама, не десе Қарашай Шеркеш Республикадың 100 жылығына бағыслаған әлді көп баулар болайықлар, олардың емісілері әдемлерді көп еллер, әлді 100 еллер қуандырайықлар.
Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соң хабарлар. Қарашай Жеркеш Республикадың музей-заповеденінің көрсету залында белгілі суретші Николай Кузнецовтың 80 елығына бағысланған көрсету ашылды. Бізім алдыда репортажды қараңыз. Қарашай Жеркеш Республикадың сыйлы суретшісі Николай Кузнецов 19 ясында бізім автоном областына құлғытпе келген. Сосы ерді ақ ерігімен сүйіп, ол өз өнерін бізім ердің ярасқылығына бағыслаған. 60 елдан артық өмірін Оп-Хия тау поселығында яшап, қыста, язлықта, язда ем күзде табиаттың қайтып түрленгенін, бүрленгенін ем сарғайғанын өз пейзажларында сүйім толған көзлерімен көріп, бояқлармын қараушыға еткерген. Көрсетуге иылған яс әдемлерді, суретшідің өнершілік бойынша алал достлары да оның әлемет қолық сүйерлігіні сұқланадылар. Әуелгі еларды мен ел бойында 100 суретті ясайтан едім, сосы көрсету залға әкеліп, қараушылардың алдына салатан едім. Сөл болса, аз-азлап ясаймын, тек қолықты тоқтатпаймын, дейді Николай Григорьевич. Суретші мен яз заманнан дос болған өнершілік елдаслары Юрий Карасов, Валерий Гамура оның өнершілігіне бейік белгі береділер. Россиядың суретшілер союзының Қарашай Шеркеш белгінің башысы Халис Атаев Николай Кузнецовқа союздың алтын медалін ұзатты. Бұ йоғары сауғаға Николай Григорьевич шынтысыманда тиісілі. Николай мен бек көп заманнан берді елдас бол, тен болып, суретке барып көп. Творческий дача дейді орышайтсан қайтпа, нағайша айтпа да қиыр он дезе. Көплер болдық бізде. Сонда бірге құлық өтіп, графикадан, акварелінеден, пастел дейді бізде. Сорман сонда өзіміздің үлемісті, профессиямызды көтеріп, сонда сөйтіп бірге тұрғамыз. Бүгінгі выставкада қарасаң, көптен берді мен көремен оның ел сайын кесек, онда мен де барамын Пхия дейді бізде поселок тауда. Сонда мен бірге құлық өтіп, бірге онман қолатантыға дейді пейзажларын әйретсен қай диару олады. Онда оннан келіп өктөмсіп, ерігін көтеріп келесінде. О, мен сіз кесе де мен бірінші үйіне барамын оның, шақырадым Айюра, мен яңы құлқар еттім, келді қарақ деп. Хазай күшесімен бірге шақырып, күн выстав кетіп, менім немді қайтып, зат әкемді қарап, соны мүне нем дейді орыш айтса, соны нетіп, ел сен сон дейді. Ел сен өкмінда келіп, бізім выставашын залда өзінің суретлерін көріштіп, сөйтіп, яшаймыз. Көкік айының 28-інде Николай Григорьевич Кузнецов 80 ясына толаяқ. Сосы көрсету оның қараушыларға икон сауғасы. Фарида Сидахметова, Максим Долгов, соң хабарлар. Балы қараушылар, алдыда күн әлі ақында білдіру, мен болсам сізмен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз. Көкік айының 18-інде Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында кеше ауа 8 градус, күндіз 20-22. Ноғай районында кеше ауа 10 градус, күндіз 22-ге дейін жылы.